Шығыс Қазақстан облысындағы ең ірі металлургиялық кешен жұмысшыларына азық-түлікті жергілікті фермерлерден сатып алады. Қазсын кәсіпорны мен облыстық әкімдік өзара осындай меморандумға қол қойды. Вице-премьер Тамара Дүйсенова бұл келісімнің қос тарапқа тиімді екенін атап өтті. Сонымен қатар ауыл халқының табысын арттыруды көздейтін ауыл аманаты жобасының жүзеге асу барысымен танысып, еңбек адамдарымен кездесті. Ауыл аманаты атайтып тұрғанда ауылдың тыныс-тіршілігін дамытып табысын арттыруға арналған бағдарлама. Оған қатысушыларға 2,5% үстемемен несие беріледі. Шығыс Қазақстандық ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мұндай мүмкіндіктің игілігін көріп жатыр. Өңірде құны 1 миллиард теңге болатын 75 жоба мақұлданды. Тамара Дүйсенова ең үздік жобалар ұсынған көрмені тамашалады. Алмас Сетербаевтың 700-ден астам ара үйесі бар, балон дейтін цехті ашып қойған. 20 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Ауыл аманаты тұралап тұрған ісіме қарқын берді, дейді ол. Бүгінгі күні 3 түрлі өнім шығарып жатқанбыз. Енді осы алып жатқан кредитіміздің арқасында 7 түрлі өнім шығарамыз ба деп отырмыз. Тағы қосымша 4 адам жұмысқа аламыз ба деп отырмыз. Көрме Алтай көтерме сауда орталығының ішінде өтті. Бұл да тікелей ауыл шаруашылық саласын қолдауға арналған бастама. Ғимаратта 18 мың тонна өнімді сақтайтын 14 камера бар. Құрылысы аяқталып қалған кешеннің маңыздылығы айрықша. Жергілікті өндірушілер мен тұтынушылар сапа және баға жағынан ұтылмас үшін бәрі қарастырылған. Егістік алқабынан әкелінген өнімді осында әкеп сатуға болады. Ешқандай делдалсыз. Бұл әрине оның анағұрлым арзан болуына ықпал етеді. Ауыл аманаты сан түрлі идеяға түрткі болды. Мысалы, Наталья Свахина жеңілтілген несие алып, Глубок ауданында экотуризмді дамытуға кіріскен. Орманды аумақтағы оймақтай жерге әр кіргізді. Келген туристер табиғат аясында демалып қана қоймай, ауыл дамынан ауыстып тамсанып қайтады. Программа ауыл аманаты, она очень... Ауыл аманаты өзісін ашқан біз сияқты кәсіпкерлер үшін үлкен демеу. Енді осы бағдарлама аясында берілетін қаржы көлемі ұлғайса жақсы болар еді. Болашақта тағы да несие алып, бизнесімізді кеңейткіміз келеді. Жиремкен шаруалар өз өнімдерін тиімді бағада әрі уақытылы өткізіп жатса, нәсібі артып, кәсібі дамыды дей беріңіз. Бұл тұрғыда ірі кәсіпорындардың қолдауы қажет. Премьер-министр орынбасарының өлкеге іссапары кезінде өндірістік мекеме мен әкімдік арасында маңызды меморандумға қол қойылды. Түсті металлургия көшбасшысы Қазсын компаниясы өз жұмысшыларына қажетті азық-түлікті жергілікті фермерлерден сатып алатын болды. Мұндай әдіс кәсіпорын тәжірибесінде бұрыннан бар, дегенмен жаңа құжат сол жүйені одан әрі жетілдіреді. Меморандум закрепляет обязательство Қазсын. Біз осыған дейінде жергілікті өндірушілерден өнім алу үшін 800 миллионнан астам теңге бөлетінбіз. Асхана дастарханында өзіміздің сүт, нан, тоқаш өнімдерімен көкөністер тұрады. Ал бүгінгі келісім осы міндеттің ауқымын тағы да кеңейте түседі. Яғни өз өлкемізде өндірілген азық-түлік көлемін бұрынғыдан да көп мөлшерде тұтынатын боламыз. Ауылдың түтіні түзу болса, қаланың да тірлігі жаман болмайды. Вице-премьер ауыл аманаты жобасының орындалуына оң баға берді. Облыста ауыл аманаты бағдарламасы өте жақсы жүріп жатып, тек қана ауыл шаруашылығының өндірушілері ғана емес, сонымен де туризм мәселесі де өте жақсы жолға қойылған. Біз қазір біраз объектілерді көріп, оны да жаңа мемлекет тарапынан мен ойлаймын қолдауымызға болады деп. Тамара Дүйсенова әкімдермен кеңес өткізіп, мемлекет басшысы қойған міндеттер жайлы айтты. Ауыл тұрғындарының әл-ауқатын дамытуға арналған бағдарламалар мүмкіндігін ел жұртқа түсіндіруді тапсырды. Эльмира Ахметова, Андрей Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 KZ.